халық несие қамытын кейді. Екінің бірі банкке берешек. Адамдардың қарызды қайтаруға қауқары жете ме, жоқ па, ол жағы банкке бәрібір. Сарапшылар солай дейді. Сондықтан жүйелі реформа керек. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев бұл мәселеге алдағы уақытта кеңірек тоқталатынын айтты. Елде несиесі жоқ адам кемде-кем. 19 миллион халық болса, соның 3 миллионын ғана ұйқысы тыныш. Банкке басқасы 12 триллион 200 миллион теңге берешек. Амалсыз алатындар да, астамсып алатындар да бар. Қалай дегенмен тұтынушылық несие кәсіпкерліктен асып кеткен. Жұрттан қалмау керек деп енді көбісі алып жатады, оның бірі пәтер алады, машина алады. Өмірден қалғысы келмейді де, жақсы өмір сүргім келеді ғой. Амал жоқ қой. Мен бәрін ойлаймын, жастарда негізі қиын, зарплата аз, сол ең қиыны. Оны көбейту керек. Халқым бізде айлығы 80 мың. Аргесе бір 100 мың теңге. А бізде процент өте жоғары банктерде. Конечно, төлеу өте қиын. Мысалы, мен өзімде ипотека бар, кредит бар. Екі жұмыс істеймін мен. На износ кетеді да мен, мысалы, дем алмаймын да, мысалы. Балаларымызға, немерелерімізге енді кредит алса, алып отыр қазір бар кредиттер береміз. Міндетті түрде береміз енді, қалай шыдап отырамыз. Зейнетақыңыздан өтейсіз, иә? Иә. Бәрін өтемесек те береміз. Түбі өтейтінін білген банктер несие рәсімдей береді. Себебі пайыздан түсетін пайда маңызды. Бірақ қарыздық жүктеме коэффициенті деген қағида бар. Талапқа сәйкес табысыңның жартысы ғана рәсімдеген несиеңнің өтемі болуы тиіс. Бұл сақталмайды. Қағаз күйінде қалып отыр. Түрлі жолмен айналып өтуге тырысты. Сосын президент 12-ші шілдеде осы мәселені қайта көтерді. Ол кезде аталған талаптарды заң тұрғысынан бекітілуін тапсырды. Сол бойынша бірінші кредиттік бюроға күнбегін жаңа өтінімдер туралы ақпарат берілу керектін. Бұдан бөлек арнайы агенттікке проблемалы кредиттер бойынша онлайн қарыз алғандардың ішінара немесе толық төлемін өтеу де жүктелді. Бірақ Тоқаев мұнымен тоқтаған жоқ. Өйткені халық несие құрсауында қалды. Одан шығар жолды алдағы уақытта жариялайтынын айтқан болатын. Елімізде көп адам несие алып, қарызға батып жүр. Бұл мәселе мені де қатты толғандырады. Таяу арада мен осы мәселе бойынша ұсынысымды халыққа жариялаймын. Жылдан асты жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң жобасы қаралып жатыр. Бұл адамдардың шамадан тыс қарыз жүктемесінен арылуға мүмкіндік береді. Жалпы банкрот деп тану мәселесі 10 жылдан бері көтеріліп келген. Себебі түсінікті. Лоббистер үстемдік етті. Бірақ президенттің өзі құжаттың қабылданатынын жариялады. Қосымша шаралар да ойластырылып жатыр. Нысаналы Ағыл, Алмат Меңдібаев, Төлеген Бесембаев, жаңа уақыт.